аларымыздар тыңдаған оқырман қауым, енді өзің тақырымыз шамасы уақыты жеткен сияқты. Бата туралы, батаның қасиеті, жалпы ата жолындағы батаның қазіргі жағдайы туралы баяндап өтсек, осы туралы мені қаншалық қызықтырады. Кеше ғана сұхбат жазу тобында бұрынғы біздің бір аққуымыздың бүгінгі таңда берген батасын жарылап, соның отырған топтарға кім қандай жағдайда ұғынылады деген осындай сауал қойылып, туралы біраз пікірталас болды, көп нәрселер айтылды. Енді соған қарағанда қазір осы бата туралы ашық айтуға, оның құпияларын жариялауға болатын уақыт келді ау деп ойлаймын. Жалпы бата деген қазақ халқының ең бірінші бұл туы, біздің өркениетті, біздің мына жан ғылымының басында тұрған, қалайда осы сөз құдіреті, өйткені әлем баста сөзден жаралған, ал сөздің құнын сақтау, соның қадірін сақтау әлем дейтін осы қазақ халқынан артық ел бар деуге қазір өзі айта алмаймыз. бірақ оны былай деп айтқанмен де қазір оны айту мүмкін. мына арабтар мына құран ұстап жатқасын жоғары, басқа жоғары деген осындай пікірталастар болуы мүмкін. бұның бәрі өзінің бір ғылымдық жүйесі бар. қазақ ғылымында жалпы жеті саналық тұрғыда сөз сөйлегенбіз. біз құранның жеті үнін де толық меңгерген халықпыз. сондықтан сол құранның жеті үнін меңгерген халық болғаннан кейін біздің арамыздан әулиелер көп шыққан, және әлемдегі барлық әулиелердің өзі негізі осы қазақтан, сақтан түбі саққан қолының ортасынан тараған. мінекей қазақтан дегеннің өзі үлкен бір мән бар. мынау ыбырайым пайғамбарымыздың өзі қазақтың ұрпағы бар болып болады. енді оның тармақтары көп. қазір біздің қазақпен ағайындас әлемде жеті ел бар. мына түркілер деп атағанмен, тәжіктер болсын, түркмендер болсын, осылардың бәрі түкіп, жапондар болсын, кәрістер болсын, түпкі тамыры осы қазақтан деп сақтан тарайды. көрші отырған мына орыс мемлекетінің өзі қазақтың жиені болып табылады. сонымен қазір біздің сөз мәдениетін алла тағала қазақ халқында сақтаған, сөздің құнын, құндылығын қазақ халқында сақталған, оған дәлелдер бар, оған отырар кітапханасы бар, оған біз әлі жетеміз. бірақ уақыттар өте кейіннен барып бұл сөздің құндылығын, сөздің ортасын ұстап тұру араб еліне түсті. арабтардың өзі оған сол таңдалудың маңызы бар, өйткені арабта осы ыбырайым пайғамбардың бір баласының осында үлесі бар. исмаил пайғамбардан арабтар өзі құралады, исмаилдан және жан жақтан қалған топтардан құралған арабтар. арабтарда осы тілдің, үннің, құранның сөзін сақтау орда таптық болады. бірақ арабтарда қазақ халқында жеті саналық деңгей жоқ. оған деңгейге көтерілу үшін ол кезде құранды жоғалтып алатын еді. сондықтан ол орта топ болып сақталтырында мән бар. енді қазақ халқында бұрын бізде бата менен ел көгереді, жаңбыр менен жел көгереді деп барлық сөз арқылы атқарылған, сөз арқылы біз бұл өзіміз құндылықтарымыз сақтағанбыз. бірақ ол бірде сөздің киелігі жүректен шығу керек. жүрек ол жанменен ғана байланысты. сондықтан біздің сөзіміздің жаны кете берді. бүгінгі таңға жеткен кезде қазір қаншама тәтті тілмен сайрап жүргендер көп. небір шығармашылықтар, небір керемет сөздер айтып жүр, бірақ онда ешқандай үнде жан жоқ олардың сөздерінде. сол жансыз сөзге біз көз құлағымыз ести, қазір жүрегіміз өліп қалған. қандай сөз айтсақ та біз арланбаймыз, ұялмаймыз, немесе оны қуат ала алмаймыз, себебі онда үн жоқ. осындай жағдайда қазір біздің елбасымыздың да тура жол, жаңағы нұрлы жол, нұрлы жер, зайырлы деген сөздердің бәрі осы мынау жаны кетіп қалған сөздер, оны ұғым басқа аударылған. міне сонымен қазір бізде бір қазақ түсінбейтін жағдай. сонымен бірге қазір біздің мынау батаның құнын кетуге бірінші осы біздің дін мазхабымыз үлкен үлес қосты. қазақ халқын мәңгүрттенуге бұл үлкен жол ашқан бір жаңағы діндік топ болып алды. қазіргі жас балдардың өзі неше түрлі кәдімгі тәтті сөздер айтып тон трафарет жасап алып бірімен тілек айтып еді, бірақ ол сөздерде қуат жоқ.
Осы біз қуат жоқ сөздері біз пайдаланып әдеттеніп алдық. Кез келген көшіп аламыз да, сосын басымыз шайқап жүре береміз. Соған байланысты сөзден үнді ажырағаннан кейін біз Абай Шәкәрім атамызды түсінуді қалдық. Оның сыртқы тек қана сөзінің тәтті сөздерін аламыз да, басымыз шайқаймыз да, біз үннен қуат алмаймыз мінекей. Мұнда үннен қуат алынғаннан кейін Абай Шәкәрімізді бер жақта түсінбеген ол ессәуилерге жол, бабамызға жол жабық. Сондықтан да бізде қазір дін азды, оның дін азғаннан кейін мінекей діліміз азды. Оған бір себеп қазір жалаңаш жүріп, жалаңбас жүріп оған осы керемет, осы біздің Мұхтар Шахан, Мұхтар Ағайын сияқты тағы үлкен бір ақсақалдарымыздың бәрінде оларды бата жоқ. Оларды бата жоқ, сөз бізде емес, сөздің түбін сүреді айтқанда. Бірақ олардың сөздері қабыл болған жоқ. Қабыл болмағаннан кейін мінекей үлкен ақсақалдарымызда осындай сөзде құндылық кеткеннен кейін мінекей ақсақал жоқ елге айналдық. Біз сөзіміз мінекей шалдар балы болғанмен де, бірақ оның сөзінің қуаты жоқ болғаннан кейін мінекей қазір біз осындай азғындық дәрежеге жеттік. Осындай біздің енді бұлда қарап отырсаң, араб елінде келген жағдай, араб елінде де кезде Құран түсінерде осындай сөздің құны кетіп, бәрі тәтті сөзге айналып кетіп, Құран түскеннен кейін барып, араб елдерінің тіл қуаттанды, сөзінде қуат пайда болды. Олар әлі кезге дейін сол осыны деген қанша дегенін сақтап тұр, бірақ ұғымсыздыққа пайда болып, Құранды теріске алып, өзара соғысып жатқанның өзіне мән бар. Енді қазіргі біздің қазақ халқындағы ағылмен бірге мұғжиза болып, бірінші сөз құдіретінің ашылуы, тылсымнан бата берілуі бұл ерекше жағдай болды. Біз сол кезде, өзімде мен сол кездерде мына сөздің құнын іздеп жүріп осы ада жолына тап болдым. Сөйтіп жүріп болса, тылсымнан шыққан баталардың ішіндегі үннің қуатын таныдым. Сөзі дұрыс емес деп мен қарсы шықтым. Мынау сендер сүйінбай атам батасын бересіңдер. Неге сол кездегі сөздер шықпайды? Неге деген сондай сөзді айт, мен ақырында осы ата жолына ең бір жаңағы жек көрінішті, бір жағынан қалайша айтқанда оппозицияға айналып кеттік те мінекей. Сөйте-сөйте ізденіп, ол батаның құнын сақтап, мөрдің қасиетін сақтап, біз осы уақытқа дейін жалғастырып келе жатырмыз. Бірақ бұл өте аз ғана. Соның бірі енді бұл сөздің тылсымменен тірілер мен өлілердің арасы жалғанғаннан кейін, яғни қазақта өлі разы болмайды, тірі байымайды деген сөздің өзі мәнісі, біз өлілерді риза қылу арқылы біз сөздің үнін аламыз. Иман деген сол сөздің үнін аламыз. Біз иманды аламыз да, бір ана намаз оқысақ болды, не болсам имандымыз деп жоқ. Біз ізгілік арқылы, біз жақсылық арқылы әр сөзімізге үнімізді аламыз. Біз тек қанша сөз байлығы болса, оның үні жоқ, бірақ сол үнін біз тылсым арқылы ғана аламыз. Оны біздің ата баба әруақтарымен жалғанып аламыз. Сол үнді жалғау мінекей ауылдың кезінде басталды. Сонан қаншама халық әйтеуір оянды, қаншама ауылдарды мүлде ұмытып кеткен. Тіптен Құран оқылу мен соған Құран оқылғанда сол жерді оятқанда, қазір солардың намаз оқып жатқанда осы ата жолының арқасы. Бірақ бұның бәрін мүмкін басқаша түсіндірді. Ата жолын айтып қолдалып бітті. Соның кергезінде көшеден келген көбінесе осы аққу, сұңқар аталғандардың бәрі кезінде мінекей ауылдың алдына барып әдеп кезде мына батаға жалғану, бұлдан жүректің құлағын ашу деген үнге батаға жалғану, яғни жер ана рухына жалғану, бата жер ана рухынан келінеді, табан арқылы келінеді. Сол жалғанының кезінде қағидасы қамшы бәрі өтіп атты, кейіннен ол қамшыны да тастатты ауылға, сөйте-сөйте тіптен қояншықтарға дейін көшеден ұстап алып, кезінде партияның кезінде көшеден ұстап алып партия өткізетін ұлттың сол сияқты ата жолында осындай қозғалыс болды. Қазіргі жүректер ашылды, мөрді салды дегендердің 70-80 пайызы жалған. Оның қазында ішінде 20-сы ғана өзінің тегінде ғылым бар, осындайлар ғана қалды. Бірақ солардың өзінің бәрі қазір жоғалтып алды, себебі біз сол құнды сөздердің үнін бейнелегенін, соның бәрін алдық та дүниеменен арандықпен араластырып, сол нұрдың бәрін тауыстық. Яғни Алла тағаланың берген осы нұрлан сол аққу сұңқарлар өздері тауысты. Сол таусылғаннан кейін ол басқашаға бейнеленді. Сөйтіп барды да мінекей қалғынан сайын қазір азғындыққа түсті. Енді бұның тағы бір несі, біздерде сол үн болды, бірақ ол үннің менің қандай несін түсінбедім. Бір әйтеуір
көрсетілген аян менен санаға салған ілімен сол аққуларды жетелуге тырыстық, қалайды осын бір меңгеруге тырыстық. Біздің басты негізгі болған себеп, болған соның жәрдем болған ол тақуалық ұстану, тақуалық тәлімде қаталдық болды. Соның арқасында біз шамалда осы үн сақтаған екеніміз, оған дәлелденді кеше. Оған бұна сұхбаттастар бетінде сол біздің сол кезіндегі менің сол тәрбиемде жүрген шәкіртіміз, аққуымыз кезінде шағатай тілін деп ата беретін тұғын. Шағатай тілімен көйде құпия сөздер шығаратын тұғын. Осы ата жолының алты кітабына жазбасына үлес қосқан сол аққудың өзі сол бірдің. Оның күйеуі ағылдан ашылмаса да маңдай көзі ашылып, ол кез келген деректі сол аққу сұңқарлығын қателіктерін шығарып отыратын тұғын. Бірақ бірте-бірте уақыт өтті. Енді маған да сондай сынақ болды, себебі тақуалықта оларда бір шамал бір бейтараптық жағдай болды, біз кәрімет болдық енді, біз осылай кете береміз деген болды. Менің айтылған көп ескертулерім көп болмайды, бір жағынан сонымен қамшы жағы тоқтап қалды, сонымен бірінші менің бәйбішем бірінші адасты мінекей. Яғни теріс ақпараттан маған келе бастады, сол сынақ бұны мен дереу осы Астанаға ауысу кетуге тура келді, қашуға тура келді. Яғни ол кездер яғни үлкен бір сондай бұл түсініксіз жағдайлар болды, бұл қалай деген өзімде де іште ойлай болды. Бірақ қазіргі жағдайды қарап отырсам, сол біз үнді әлі жоғалтпай жалғастырып келе жатыр екенбіз. Ол үн биіктемесе онан төмен деген жоқ. Себебі оның биіктеуі қазіргі бір аққуымызбен Абай Шәкәрім үніне жалғанып, Абай атамыздың өлеңдерін сандық қалында мінекей жұғын жаздырып жатыр. Яғни Абай атаның осы уақытқа дейін түсінікті болып келсе, оның енді не нәрсені жұғын пармені енді рухани тұрда бүгінгі халықтың мінезіменен екінші жағын жаздырып жатыр. Осының өзі немен осы зікірде қазір келіп жатқан үнменен біз сол ойын алып, оны өлеңге айналдырып, осыны халыққа жарлап жатырмыз. Бұл енді бірінші жағы, жаңа аққуымызға қайта оралатын болсақ, ол аққуымыз кезінде маған Мұхаммед пайғамбарымыздың батасын алып берген. Мұхаммед пайғамбарымыздың батасын алсын, оған 3 ай ораза ұстайсың деген сынақ түскен, тапсырма түскен аманат. Ол сөйтіп аманатты арасында бұзып алды. Бұзып алды да кейіннен ол тоқтап қалды, бірақ кейіннен құрбандық шалып, сөйтіп барып, кешірім сұрап, маған бата алып берген. Бірақ біз ол кезде көп баталар жазбайтынбыз, жаздырмайтындығын. Арасында жазған бір жазып қалған баталарды кейіннен осындағы бір аққулар көрсеткенде олар таңғалатын бұл қандай бата деп. Біздің осы астанаға батаны өз құлағымен тыңдаған ол баталарды, сонда бұндай батаны біз ешқашан берілмейтінбіз деп өздері көтетін. Бірақ сол бата беруші аққуымыз кезінде менен байқамаппын, кейіннен қайта қайта маған көрсетіп отырды, мойны ашық, бұландай әрі қонаққан үйлерін үнемі мойын ашып жүреді. Сөйтіп жүріп күйеуінің де десін жалды, осыдан бір жарым жыл бұрын ба маған аян келді, ана аққудың құраннан ажырап қалды үні, ол әртүрлі әңгімеге араласты деп маған сондай ескертіп әңгір өсек аян сондай сөзге араласып кетті. Сонан ана және тақуалығынан ана мойын ашып жүргенін құран үнінен ажырап қалды деп. Мен енді олармен аралам үзіліп кетті дегеннен оны туралы онша мән бермедім. Енді айналып келіп сол аққудың бір берген батасы маған қайтып айналып келді, соны талқылауға салдық. Сөйтсек үн шынымен жоғалып кеткен, бұрынғы сөздерім ізі ғана қалған. Енді соны мен сіздерге мына жерден оқып берсем, аға дейді, ол бата шыған осарын кіріп жүрген аққу емес па деп біреу сұрапты. Сонан кейін бұрын ашылған мендей қараланып қалған тілбайлы мықты болған батада да ештеңе түсініксіз дейді. Әрине ол түсініксіз, өйткені оның сөздерінде менің өзім мысалы шағат елінен маған алла тағала не беріп есігін ашқан соның өзі менің өзімде көп оны түсіне алмайтын факті жоқ дейді мінекей. Яғни факті жоқ деген мына деректер жоқ деп отыр. Айтқазын жүрекке қонды, ештеңе ажырата алмадым дейді. Бірақ өз дегенмен тұрып сөйлеп қалған адам сияқты дейді. Енді біреу жатып сол жақ жағы қысылып тамағын кеңірек байлауы бар, өмірді алақ өз көзін көріп жүргенді батаға салып жатыр, оң жауырында қыспақ бір екешегесін улап алған, көкірегінде қарайып тұрған дақтың өкпесі бар дейді. Бойы ащы сияқты дейді, және де батада атқылап тұрған ырғағы жоқ дейді. Бұл
енді біреулері бұл Аллаһтың қалауымен шыққан бата болса, өте әдемі шығарылған бата екен, аяғына дейін тыңданып, бағасы 5 деп жазыпты. Біреу жазыпты, жалғасып сосын жүйелеп, жүйе жоқ депті батада. Енді біреу жазыпты, қамшының өткен ақу болу керек, атау жалғасынан қабардар, тіл байлығы бар, Құранмен жалғанып тұр деп ойлаймын дейді. Енді біреу жазыпты, мына бата нағыз әруақтың батасы емес, мынандай батаны тыңдасып да келмейді. Нағыз әруақтың батасы ол сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Алланың құдіреті жүректен шыққан бата жүрекке жеткенде бата таңжа өзі сезіну керек дейді. Енді біреу жатты, енді біреу терлеп теп шығарып тұрған батасын түк қалқызып жатса, оған қасиетті еркектеріңдер сасын қалар еді. Осы жерден тоқталып тыңдаларға бір не қылып жүрді. Айтып жатқан жаңа қамшыдан өткен, Құранды жалғанған дегендер рас өткен ата жол жазбасын мына осы жадылға үлкен күнделіктер алуға себеп беріп алды ол аққуымыз. Бұның бәрі енді не болатыр және де бойы аш сияқты деп айтып тұрғанның өзінде де бар ол терісі. Яғни мойын деп дұрыс қорғалмаған жағдайда терде ащы дәм пайда болады. Оны әрбір әйелдің еркектер күйеулері сезеді оны терде. Терісінде оның мына несін бұрын қазақ жылқыны неған кезде оның терісін дәм неған ғой. Мына ащы бар ма дегенде сол сияқты. Аққулардың несінде теріне ащы нәрсе болмау керек, ащы иіс болмау керек. Атқылап тұрған ырғақ жоқ дейді. Яғни ол да дұрыс. Мына ол ырғақ деген не? Мысалы өзі үш бата деген үш сөзден тұрады, немесе бестік жүйеден тұрады. Түктібайды атам болып бата беріп тұрғандай, мысалы үш жыл соңында соны ырғаққа салады да, бірақ қазіргі кезде сол мынандай сөздерді алып ырғаққа салып үн жоғалып кетіп жатқан түрде айтылған сөзді жүрекке қонды, ештеңе ажырата алмадым дейді. Яғни ол бұның бәрі неден шығыпты? Бұның бәрі мынау осы оқырмандар қазір ата жолының жазбасын оқып, ата жол жазбасы осы мындай, мына бұл енді сұңқарлықтың екінші жағы бар. Маған біреулер сұрақ қойып, сізде сұңқар ашылған емес, ақылдан қалай оны білесіз дейді. Бұл деген қазақта Мұхаммед пайғамбарды ешкім сұңқар басқан жоқ. Мұхаммед пен Құранды түсіру ол сұңқарлық жоғары дәрежеде. Абай Шәкәрім атамыз Яссауи бабаларымыздан артық сұңқарлық адамзатта бар ма мінекей? Осы сұңқарлықтар деген ол мына қазір біздің ағымдарымызда да бар ол сұңқарлық қасиет, бірақ олар неған Құран үнін зерттеп бойда тахвал тазалық болмағаннан кейін қазір қарап отырсаң көп ақындарың мен өлеңдерін оқимын қазақта, оларда үн бар да, бірақ үнменен сөз келіспей тұрады мінекей. Үн бар, ана үнге салады да, қарасаң сөзін сезімге айналдырып жіберген. Міне бұның ең қауіптісі сол. Құранның үні қабиғаттан өзі бар, осындай арамызда осындай дарындылар, таланттылар көп. Солар үнді енді басқаша пайдаланып жатыр. Мен ана Жұмаш Көкбөрі деген сондай бір ақындарды қарасаң, шынында үн бар да, ал бірақ сөзі ол енді ел бір қарғау, басқа сондай неған. Сол сияқты көп ақындарымызда да жазушылардың өзінде сондай үн бар. Бірақ сол үнді олар теріске пайдаланып, ол үндіге енді басқа ақпарат салатын екен. Сонымен бірге мынау әруақтың батасы емес деп айтатын себебі ол да бір не, өйткені бізге кезінде орыс халқынан, орыс ұлттарынан көп келетін, сол орыстан келгендер көбінесе біз айтатын бізге орысша бата бермеңдер деп. Мен неге деп сұрағанда, оны орысша батаны біз неғанда сезіне алмаймыз дұрыс деп жүрекпенен. Сендер бізге қазақша бата алып берсеңдер, онан біз түсіп түсінбесек те жүрегіміз жылап тұрады, сосын соның бар бізге сөзін аударып берсеңдер сол да жеткілікті дейді. Мінекей үннің құдіретін біз орыстар біледі, мінекей орыстар осындай бізге түсіндіретін тұғын. Сонда мен соның өзінен үлкен мен мағлұмат аламын, бұл деген үн деген осындай екен ғой деп. Сөйте мына үннің нақты қалай келетінін, келіп тұрған мына бір ұлды музыкалық композиторлық бірне сияқты соны ажырату дәрежесіне жеттім. Осында ата жолын осы Астанаға келіп мына ең керемет деген осы бір кезіндегі бата берген аққуларды соның бәрін тоқтатып қойып қайта дайындалғанда осыдан менің уақытым 2,5-ға дейін жылдай созылды. Қашан толық мына үнменен сөзді келтіргенше. Соның өзінде де қазір 4-5 дәрежеден аса алмай тұрмыз. Оған себеп олар айтатын маған, ал енді онда батан деген алатын болса көрсет бізге дейді да. Мен айтамын, жоқ, сендерде үн жоқ десе үн қандай болады дейді. Мен оны үнді мен Құдай ғана өзі көрсетеді. Сөйте бір жылдан аса
өткен кезде әбден мына қамшыны қайта-қайта тазартып, үнемі қадағалап, тілдің сөзін айтқанда үн жалғанды, үн жалған кезде олар өздері түсін, а, мынау деген құдірет екен ғой деп. Жүрекке келген үн құдірет екен ғой. Сонда ағылдан асылып, бата беріп, кәрімат жұртты таңғалды келгендердің өзі, солай өздері өзінде таңғалған. Сол сияқты әр уақыттың батасы деген, ол ерекше нәрсе. Ол үн келіп тұрған кезде ойдан да басқа жақтан ештеме қосылмау үшін оның да үлкен тәрбиелері бар. Жаңа енді айтқан біреу тебеп-тепшіп тұрған батасын түкке алғысыз жатса, бұған қасиеттердің сасын қалар еді дейді. Ол кімдер? Ол бұндайлар, мына қазір арамызда көп, әлемі сезім, сезімшілдер көп, яғни бес сезімге жалғанып, әлі алтысы түгелденбегендер. Бұлардың бұндай әйелдердің көбінесе еркектері таза болмайды. Немесе олар бұндайлар көбінесе сезімге байланып қалатындар, мына бойдақ, жесір әйелдер, олар бес сезімнен ешқашан да шалмайды, олардың арасында міндетті түрде сезім тұрады. Мен сондықтан келген аққулар болсын, қандай болсын, әуелі сендер ана күйеу сұраңдар, бай сұраңдар, құдайдың деймін, оған көбісі біз бай сұрап келген жоқпыз деп қарсы болады, бірақ ол бес сезім жалғаннан асып кете алмайды. Мінекей мінекей мынау өзі айтты, бұл күйеуі бар, мен танимын енді, бұл күйеуі бар әйел жақсы ізденіп жатқан, бірақ оның еркегі де өзі әлі толық тазармағандықтан осындай мінекей бес жалғанға байланып тұр. Сондықтан енді бұны ондай айтады, әрине оларда көбінесе қорқыныш, бұлардың көбісі мұндай сезімге байланғандар, көбінесе осындай аққулар өздерінің аты жөнін жасырады, өзіне басқа ат қояды, өзі туралы деректі жұртқа жариялаудан қорқады. Енді қаттырақ сынай берсең сені тұра қашады. Бұлар мына сөздіңден қуат алудан, сонан іштегі сезімді тазартудан олар қорқады. Енді іштерінде сондай бір ерекше қорқыныш болады. Бұндайлар және сосын мына көпшілікпен сұхбаттасудан қашады. Бірдеме сөздер айтылып жатса, ой, мұндай ұрыс керістің керегі жоқ, бізге не, оларға ылғи тәтті сөздер сөйлеп деп айналайын деп арқасынан қағып, кезінде ағылым сөйтетін, бәріне айналайын деп арқасынан қағып, андасында бір боқтаған болмаса, қалған уақытта осылайға олар осындайға жаман үйренгендер. Мінекей әбден жоқ, ол ондай болмайды. Мына пайғамбарымыз айтқан, қандай еркек дұрыс дегенде қатал деген, мен әйелдерге еркек күйеулеріне сәжде қылып бұйырамын деп. Сондықтан мен көп жағдай тексеріп отырамын, әдейі кейбір сөздерді айтып отырамын, оған қарсы шығып кәдімгі өзін тықпалайтын болса, оның әлі бес сезімменен жетілмегені. Тағы да бір жерде бұл жерде былай депті, бұл да сөзің өзіңізше дұрыс, бұл жерде бір нюанс бар дейді, сіз өзің бата шыға алмайсыз, сосын бізге сізге солай дұрыс, бірақ мұнда көбіне адамның еті кетеді, бата шығарғысы келмейді. Әркімнің талқысына салатын болса, үшінші көзі, маңдай көзі ашықтарған сынаса бірін, онда әңгіме басқа дейді. Міне бұл да қазіргі біздің қоғамдағы үлкен бір бол жатқан жағдай. Мінекей ашық көрсетіп бір себебі, мұндай өздерінің сандықсыған мен батадан артық, бұл міне кезінде осындай жағдай болды, әруақтың батасын талқылауға болмайды дейтін, ауылға барып жүгіріп бәрі шағымданатын, тоқ берген әруақтың батасын тексереді, таңды бата тексермеңдер деген. Сол кезде не болды, сонымен кете берді, бірақ бұл мінекей жасырын қазір жалған бата, жалған жүрек ашу дегендердің бәрі кеп мінекей осыған кеп тіреледі. мінекей яғни ана аққудың ниетін бұзбау керек, ол деген кәрімат, ол тек сол бата шығарса, ол не, оның бәрі жалған нәрсе. бұның бәрі қазір ол уақытта кезінде нұр келді, кез келген адам арқылы мінекей тылсымнан үн келді, қазір ол үндің бәрі қайта бейнеленіп ол басқаша кеңістіктен мына жындар әлемінен жалғанып кетті. Бұл міне сондай деген байланысты. Сондықтан кімде кім аққу сұңқар болсын, өзінің сынаты көпшіліктің алдында тексертіп отырмаса, сол сынды дұрыс қабылдап дұрыс емесіне қайта қуану керек. Мыналар мынаны дұрыс емес деп, міне ақыл деген сонда. Ал енді дұрыс емес жағдайлар болса, өзі солай қабылдайтын болса, соны қорытынды шығара білу керек. ондай қазір еркектер көп, мен батам неге тексереді, мен неге көпшіліктің көзі мен батам саласыңдар деген, осындай кейбір өздерінше өздері керемет қылжыған, яғни айтқан етек басты сұңқарлар көп, осылардың бәрі етек басты, яғни бес сезіммен байланып қалғандар. мінекей соны енді біреулер жазыпты, біз әлі біреудің батасын сынайтын халде емеспіз, өзінің кемшілігіне сол үшін қатты кетпей, бір біріміздің қателігін биікте лақтырмай жеткізуге болады дейді. Ал енді мен пайымдауымша дейді, бата әруақтың сөзі, бірақ аққуда тақуалық орынды емес, тамақтан ұстап өкпені кеңге ала алмай тұр, үні әлсіз, ырғақ,
орамды үштен асып төртке кетіп ойнап тұрып үнсіз отырмаң дегеннен соң жазым пайымдауым дұрыс болмаса бата беріп тұрған аққу ғана емес болып дұрыс сезе алмаған біздердің кемшілігіміз деп білеміз деп бұл аққу жазып жатқан енді бұл құран үніне жалғанып тұрған аққуымыз бірақ бұл аққудың енді өзі үлкен жасқа жеткеннен кейін мен оны қайта қайта тексеруді қайта қайта оны қудалауды қойып оны өзіне ғана берген ал өзің жетіле бер деп бірақ бұл аққуымызда әлі мына өзінің сезімнен толық ажырамағандығын көрсетіп тұр және де бұнда енді бұл аққуымыздың мінезі өзі мына тахуалықты да қатал ұстау деген жоқ келген адамдар аяйды біреуді сипай салады бұрын кезінде ағылдың кезінде істеген қылықтарын әлі арыла алмай сонымен бірге құдайға мынау толық тәуекел қыла алмай яғни екі ортада жүрген осындай мынандай сынау осындай сөздер шығады енді бірақ енді десем тамақтан ұстап өкпені кенге алмай тұрғанда ол енді құранға жалғанып тұрғанынан белгі береді мінекей сонда әрбір мынандай осындай пікірлерден егер бұл мен не бұны неге айтып отырмын осындай еркектер сыншы еркектер қан мына ненің рухани жанның қанын білетін сөздің үнін ажырататын оның қандай немен байланысты екенін білетін еркектер көбейсін деп айтып отырмын солар көбейсе мінекей осындай жағдайда қандай аққудың қандай нәрседе тұрған осы әрбір осындай батаға әрбір неге берген сөзінен аңғаруға болады енді біреулер айтады мынандай жазыпты сөз құдіреттің бірде қыры тылсымнан келген үн бата тылсымнан келген үніңді төтіріп ал оныңды қалыс қалпында шығар адамның өзіне байланысты болмақ дейді дұрыс айтады әрине үнге үн тылсымнан келеді бірақ оны әрбір сол аққу сұңқар болсын өзінің сөздік қорына тазалық тақуалықты күнделік сөйлеу мына өнеріне байланысты өздері бейнеленеді бұл енді мына мұхаммед пайғамбарымыздың құранда түсіргенде емес бұл жерде адамның сөзі ерікті бұл жерде көрдіңіз ба уахи бұл мына батаның үні екі түрлі болады үш түрлі болады деген мінекей бірі адамның өзі келген сөздің қорымен пайдаланып шығады яғни оны көкейге салу дейді мінекей көкейге салам сөзін дейді неге салу дейді мына жүрекке салу дейді сол сенің жүрегіңнің тазалығына байланысты мінекей осындай сөз шығады көмекей арқылы екінші мына мұхаммед пайғамбарымызға көкейге салу яғни аузыңа сөз салып беру құранды ол мына ең оның жоғары аузға сөз салып беру түрінде неған яғни қазіргі ата жолының жазбасы осы мынау болып жатқан мынау жазылып жатқан көп өлеңдердің бәрі бұл неге қазір оны мына көкейге салу арқылы жазылған яғни көкейге салу деген ол онан жоғары тұрады оны өзің білмейсің менде осындай жағдай болды бұл мына жүрек ашылуы ондай кездеседі енді бұл не жүрек құлақ ашылуы бұл көп мына әсіресе еркектерде кездеседі оның бірінші белгісі аяқта балдырда аяқтың тазалығыменен аяққа бірінші таңба түседі таңба түседі белгі түседі сонан кейін бар балтыр ашылады балтыр ашылу деген сөз мына бір уақыттарда мен айтқан осы бір түнде келіп балтырда қой тұрған мен аяғымда қой жабып тұр екен соны қасқыр келіп алып кетті кейіннен бір моншаға барып қарасам аяғым бәрі кәдімгі тістің ізімен тырнап тастаған сияқты бұл не деп таңқалсам міне сонда менің балтырым асылған енді жерді ешқашан да былай жалаң аяқ басуға болмайды деген белгі кәдімгі енді әйтеуір моншаға барғанда бір жерді байқамай басып болмасақ жалпы ешқандай мәсісіз несіз күйімсіз жерді баспаймыз ол міндетті түрде ол сол уақыттардан кейін барып мына көкейге салу мәнді келе бастайды яғни қандай өзің айтпаған пайдаланбаған сөздер аузыңа келіп тұрады өзің кейіннен осымен де жағдай болды көп жағдай бұл сөзді мен қаяқтан білемін деп жазып алуға тырысып сөйтіп жүретін едім мен қазір енді оны да ұмыттық енді әйтеуір келген уақыттарда жазып тұрамыз міне осы туралы мынау айтып тұра аққуымыз жіберілген батаға келер болсам әруақтың қолдауын келіп тұрған келіп тұр ғой бірақ әттең болмаса дейді тылсымнан ағытылып төгілтіп келіп тұрған үнді қалыс қалпында алмай ырғағына шабытына ілесе алмай әруақтың үнін қалыс қалпында алып шығам деген құлшыныс құштарлығы жоқ дейді бұл аққуымыздың қазіргі осы мына пайымдауында ол үндің қалай келетін әлі білмейді яғни бірақ бұл аққу енді былай өзінің сезімдік тұрғыда жақсы түсініп тұр да бірақ ол үнді өзі түсінбейді бұл жерден үн келмей тұрғанын аңғара алмай тұр бір жағынан шыға алмай жүр
бейнелентіп көрсетіп тұрған қасиет көзін әруақ ашса да, өзінің амал әрекімін бітеп тұр. Әруақтың ықпалы мен батқан тілеп тұрған жанның ықпалын екі ортасында үрейлі оймен арпалысып тұр дейді. Тосын дүниеден келіп тұрған тебірен толқымен әруақтың нақты салып тұрған фактісін жеп қойып тұр. Өз түйсігін әруақтың үніне жалғап салып тұр. Дүниелікті араға салып, шатып тұтып тұр. Батаның жаңғырығы жоқ, жансыз бата дейді. Бұл енді бір жағынан жалпы ойы несі дұрыс, бірақ екінші жағынан бұл аққудың өзі сол Құран үнін әлі толық түсіне алмай жүр. Яғни кезіндегі ақылдың кезіндегі алған сол неменен, сол нұрменен жалғанған, соның ықпалы өзінде қалған, соның әрекеті бар. Қазіргі сонымен мынандай өзінің тегі арқылы, яғни тектілігі мықты, тегі арқылы мына ақпараттар келіп тұр да, бірақ дәл несін, бұның себебін аша алмай тұр. Яғни бұл аққу онсыз да көрініп тұр, бұл жаңа бес сезімнен әлі шыға алмаған, толық қамшымен бойы өсі тазармаған, сонымен бірге бұл енді мына ұрықтан жалғалау несі жоқ, яғни қуат әлсіз ұрықты. Онан кейін жалғап адамның өз басына келер болсам, көкірегінде тыншып қалған өкініш өксігі бар. Екі жағының ортасында ине қадағы бар, күре тамыры тромб бар, екі бүйірі қысылып тұр, оң жақ бүйірі атан белгісі бар. Асқазанда ауырпалық молайып тұр, теңселіп теңсіретіп жіберген жайттар өткен басынан дейді. Бұның бәрі енді қазір кез келген осындай, мысалы маған да айтса, екі жағының ортасында мен қайдан білемін оны, ине қадағы тұр дейді. Күре тамыры тамбур тромб бар дейді. Ондай болса бір қиналып жүрсем келсе салам. Екі бүйірі қысылып тұр дейді. Енді қазір кімге қысылмайды? Осындай болуы мүмкін де, қазір осындай сырқат белгісін қоятындар көп. Бірақ міне осындай жағдайда бұны мен қазіргі айтып жүрген мына жеті аққу сұңқардан топ құру керек. Біз осын мынандайларды мен мысалы тағы екінші біреуге қойдырдым. Ал енді үшінші біреуге, және олар қашықта болды көп. Біреу Маңғыстауда болса, біреу Семейде, біреу Алматыда. Осылар арқылы неғып сонда бар. Осындай мынандай қойылған сырқат белгіні 90 адамға қойдырып, оның бәрі нақты шығатын болса, сонан кейін барып мен ол аққуға сенем. Яғни сұңқарға болсын. Яғни оған сенуге болады. Арасында соның өзінде де мына көң тоқтық бір дүниеменен басқа менен бір жағдайдан кезде арасында әрине қателеспейтін тұяқ, сүрінбейтін тұяқ, жаңыспайтын басылмайды. Мінекей осы жағдайлар қазір көп. Бұған да үлкен бір мән беру керек. Осындай сырқат белгісін қойып, мен алыстан ол міндетті түрде тексеру жүйеден өту керек. Қазір Құран жүлінде жалған тұрған 9 деп хабар келді, бірақ сол 9-ның сол Құран жүлінде жалған тұрған біреуі менің әйелім, біреуі жаңа осы мына бата біздің сынаватқан батамызды сынаватқан сол аққуымыз, ол да Құран жүлінде жалғанып тұрған себебі оның күйеуі арқылы бәрі тұр, оландасында деректері дұрыс шығады. Енді 50% болса да әйтеуір аруақ оны жетелеп келе жатыр. Тегіменен осындай мына тег арқылы алып жатыр бұл. Яғни оның өзінің ата тегінде тұрған несі, ол қанша деген жоғалмайды, кезінде қызмет жасады, кезінде оның сол бастан көтерілді, ол жәннатқа шықса енді оған міндетті түрде әйтеуір дұрыс хабарлар келіп тұрады. Бірақ олар сол заматында Құран үніне өйткені ол екі ұрға пері кіріп кеткен. Мінекей қай қайсында болсын қазір үнемі оны мен керемет болдым, мен перден, мен ада болдым, мен тазам деп айтуға болмайды. Ол тек қана біз өлгенде ғана жараймыз. Сондықтан бұны ішкен байқамай бір кішкентай ғана жағымсыз тамақ ішіп қойсаң, сол арқылы да сен мына сол тамақтың ащы буы ет пен теріге шығады да жалғанып кетуге үлкен не болады. Сондықтан бұндай жағдайда бұл екі үшті бұған, сондықтан мен бұған айттым, мен сенбеймін деп жаздым. Сенбеймін деп жазатын себебім оның кейін түсіндіремін деп. Тағы біреу жазып, тіл байлығы жоқ емес, баршылық көне тілдің ықпалы бар, кезінде мықты аққулардың бірі дейді. Әттең іштарлы жаман қасиетті оятып алғанның өзі, қасиетті оятып алғанның өзі сезбей жүр, өзін өзі қорғылып дейді. Бұл да дұрыс әрине, тіл байлығы да бар, кезінде бұлар енді ата жолының 6 жазбасын алып беруге осы келіп тұрды ғой, мінекей қызмет жасады, мықты аққулары болды, ол да дұрыс. Бірақ ол енді іштарлық деген енді іштегі көп нәрсені айтып отырған шығар енді. Бірақ енді өсекпен, анаумен, сондаймен қалай осылай жүрген оның міндетті түрде, оның адам
төмендемесе жоғалмайды. Сонан кейін мінекей мынандай жерден тағы жазыпты: бата шығармай, жүрек көз ашылмай тұрып бата нақты аражын ажырата алмай дегенге өз басым сенбеймін. Құдайдың құдіретін қасиетті мықты әруағын қолдауына нық жандар жүр арамызда, дейді жанымызда. Шистое чувство, жақсы дам жетілген. Бұл жерде мына шистое чувство деп осы не батыр да, мына орыстың несімі ғой, осы қазіргі менім де мақсатым, ер адам заттар, мына біздің еркектер, мына ненің, осы батаның да қандай нәрсенің де үнін тани алатын, кез келген ақын жазушылардың жазған шығармаларының арасында қаншалықты мына сол үніменен сәйкес келіп тұр, ойымен үні қаншалықты сөздің ажыраған ажырататындарды сол дайындау, олар қалай дайындады. Мінекей қазір біздің айтқан тақуалық, арам тамақ жемеу, осындай мына үнемі мына ет пен терінің арасын таза ұстау, жерді ешқашанда дәретсіз баспау, бес уақыт намазы толық болу, мінекей түнде де болсын бастың жабық жасу, терін тазарып ұстау, өзінің тағдырын тазарту арқылы адамның алты жаны оянады. Алтау араз болса ауызда кетеді, дейді қазақта. Мына шестой чувство деп не бар ғой, яғни ол кез келген адамда бар, әсіресе ер азаматтар болса алты жан оянғаннан кейін иіс сезу, дәм сезу мүмкін бәрі өзі қалыпқа жоғарылай береді. Сөйте сөйте енді ол үнді тану деген қасиет пайда болады. Яғни мұны өте бойдақ атамыз жақсы айтып кеткен, бес қуат ақындар сияқты бір орында кезектесіп айтысады деген. Мінекей оны Құранда айтқан: бес кісі сырласа алтыншы менмін, дейді. Алтыншы тұрғыда осы Алланың өзіне жалғану. Мінекей осындай адамдар біз көп дайындауымыз керек, оған міндетті түрде олар жаңағы бір жүрек ашу, жаңа сұңқар болу керек емес, ол Құдайдың өзі беретін қасиет. Яғни мен баста осыдан бастаған. Мінекей менің баста осы ата жолындағы ең бір несі, мінекей әуелі тақаулық, тазалық, шариғат мықты ұстануменен арам тамақ жемеу, міне өмір бойы әзірге келген міне осымен соғыс келе жатырмын. Ол тоқталмайтын соғыс, өйткені қазіргі біздің заманымыз, қазіргі неміз барлық жерде қалай да сені араммен, былғауменен көреседі. Сонан кейін бұны да жазыпты: қыздар бір бірін сынаған ештеңе емес, ертең халық сынайды, сол себепті шыдамды, сабырлы болсын. Неге желден шығып жатсыздар, олай болмайды, ортамызды қайта көбейтуіміз керек, дейді. Рас, енді қазіргі кезде мына сезімге берілгендер көбінесе, әсіресе мына қамшыдан өтіп аққулар бір шамалы аяқтарын тұра бастаса, бір жақсы болса, олар шөппен сөйлесуден қашады. Яғни солай енді пир олар солай алдайды: ешкіммен тілдеспе, сен өзің кереметсің, сен бөлек жүрсің, дейді да сөйтіп оны шектеліп тастайды. Сөйтіп мына сөз арқылы, біреу арқылы қуат қосудан шектеледі. Әсіресе көбісі менен қашады, менімен тілдесуден. Яғни менімен сөйлесе бастаса, оның ғана пиерлері қашуы мүмкін ол басқа қуат қосылуы мүмкін, әруақ жалғануы мүмкін. Осындай үн түнсіз ешкіммен сөйлеспей тек келген ортаға келгендерге ғана осы бата алып беріп кәлімат боламын деп жүргендер көп. Осындай бұның бәрі айналып келгенде ол мына абай атамыздан сөз майданына шықпай ештеңе түзелмейді. Яғни сөз өнерін меңгермей, сол сөзден адам өзі сыналмай, сол сыннан қорытынды шығара алмай, соған төзіндімей, біреуден жапа көрмей, сен күнәң де ешқандай жеңілмейді. жаңағыдай мінекей қазір тағы да мінекей бір сұрау болды осы жерде. Ол айтады: мына сізден, дейді, толық қамшыдан өткендер неге үндіс қалды, дейді. Әрине олар толық қамшыдан өткен жоқ, үш рет қамшыдан өтті, оның өз дайындықтары дұрыс емес. Енді сөйтіп жүрді, олар бір біріне араласты. Бірінші қамшыдан өтпегендер, екінші қамшыдан өткен, олардың бәрі бөлек бөлек болу керек. Олар бір бірімен араласты, бірге тамақ жеді, сөйтіп бірін бір күн ем алып жатты да сол тазарып жатқанда бірін бір күн қосты. Сонымен бірге енді бұлардың ішіндегі мақсаттары олар бөлек болды. Олар не? Олардың көбісі мақсат: біреу күйімен жақсы болсам екен, біреу дүниемді бөлсем, біреу жоғалтқанды ұрсам екен, біреулермен қайттан емшілігім ашылып кетсе екен деген сияқты сондай мақсаттар болды. Сонымен олар бірден бола қоймады. Анау өзінің бұрынғы күнәлары кезіндегі ауыл арқылы алған нұрдың бәрін олар төгіп шашып, бейнелігін өздеріне қайттан келіп, сол ластықтардың бәрі қайттан келіп шабуыл жасай бастаған кезде олардың бәрі қорқып кетті, тығылып қалды қазір. Яғни оны не дейді? Оны атжалмандар дейді.
айбақтар атшалмандар сөйтіп шығып, кейін бірін-бірін жеңіп дейді. Енді бұлар не істейді? Бірін-бірін кінәлап, бірін-бірін талайып кәдімгідей. Сондықтан қазір бұны бәрін сыртына қарап, анау ақ екен, кәрімет екен кезінде де бағалай алмайды. Оның бәрін амалменен сонан өткізіп, кім шыдайды, кім төзеді, кім соны меңгере алады деп ана сыртына сезіміне қарап, ой, мына кәрімет сөйтіп жатыр дегенді доғару керек болған. Әрине болған әйелдер жағы мінекей. Жаңадай мысалы, мен жаңағы аққуға ескерттім мінекей, осында айыпшымен сезімменен сені мен жоғалтып алатын түрім бар, сен әзір келмей ақ қой деп. Біздің алдымыздан себебі неге? Осындай аққулар өйстіп, кәрімет осы сөзбен бейнелеп, дерек алып тұрғанда оның аратына пер өзің десін қосып отырады, соны етіп кетеді де тағы бір жерге барып, иә өзі қылайды, иә болмаса бір кішкентай бір сынасаң не қылсаң соған анау көңілдік тоқтық боларын жоғалып отырады. Міне көңілді тоқтық деген мінекей ондай әйелдердің өзінің түрі болады. Енді менің осы тәрбиеміз, менің өзім бәйбішем, онда сезім деген ондай берілмейтіндігін, қанша нәрсені енді жындық қуаты көп болды, қанша ұрысып жатсаң да, қанша айтып жатсаң да үндемей жүре беретін ішіне тығып, кейіннен оның да несін таптық, болмайды, ішке ашу тығып болмайды деп сөйте-сөйте, бірақ айналып келгенде кейін сол мына жас кезіндегі деген көлеңкелер қайтып келді, ана сезімдердің бәрі кірген кезде және өзі ешқашан бұна көпшілікке сырын аша бермейтін, жасыратын, түскен аяндарын көп жорытпайтын, соның артында өзі жорып жүрді, міне перінің қақпанына түсті. Бұл бірінің. Екінші жағы мынау осы батасы талқыланып жатқан аққуымыз, онда да осы мына жындылық болды, бірақ алдында бір мақсат болды, ол биікке шықты, бірақ кез келген сөзге еріп кететін, анаған мынаған сосын тақалып та онша мінекей мына мойын жабу деген онда болмады. Сөйтіп жүріп соның отбасында әйтеуір сынақтар болды, көңілдегі тоқтық жоғалды. Енді ар жағында тағы да басқа нәрсе бар. Енді бұл күйеуінің де қанша қатал болғанмен де осындайға өзінің көнгіштігінен болған. Осылардың бірі мінекей тағы да жазыпты. Мына енді біреулер бұнда факт жоқ деп алдында ескерткен, соған біреу жазыпты тағы бір аққуын, міне аққулардың ауруы, Айша мен Фатималар да сондай ауру, факт жоқ дейді. Бізге де айтты, факт айтыңдар деп. Бүкіл мінекей ол не, бүкіл ата жолының ауру бұл, факт айт деген деп. Яғни қазіргі осы аралдан ашылды, пәленден ашылды, төлінден ашылды дегендердің бәріне сендерге ол кезінде сол ауылдың кезінде ана жұрттан қалай да таңғалдыру керек, оның өткендегі бір жаңағы істеген қылмыстарын ашу керек, соны айту керек, факт шығарыңдар, факт шығарыңдар дейді да ол жындарға жалғанып алады да, ол үшін факт шығару үшін қалай осылай жүру керек, тақуалық сақтамау керек. Сол кезде көлеңкесі арқылы кез келген адамның өрісіндегіні оқуға болады, оны тұрамыз. Яғни сен кеше мынандай өткен уақыттарда осындай бір жиназ жасадың, немесе осындай бір не қылдың, арақ іштің, шылым шектің деген сияқты, я сондай бір майда шеатыларды ана таңғалдырады, яғни шау мінекей. Бірақ мінекей ондай дерексіз, яғни факт деген дерексіз бата болмайды. Қазіргі баталарда міндетті түрде ол дерек болу керек. Ол деректі қалай нені астар түрде айтылады, ол сенің қазіргі құран ілімімен жалған батада сенің бұрынғы жасаған қылмыстарыңнан ақталғансың. Яғни сен оның құрбандығымен, яғни сонда қиын қайтардың, ол ешқашанда енді саған әруақтан оның бетіңе баспайды, ол айтылмайды, ол жалған. Неге? Мейлі арақ іш, мейлі адам өлтір, мейлі басқа нәрсе, мысалы Мұса пайғамбарымыз адам өлтірген, сөйтіп сен оны құдай алдында ақталдың ба, енді ол әруақ ешқашанда оны айтпайды. Ол өтірік мінекей. Ал енді мынау кейінгі жалған бата беріп жатқанда, ол сенің солтың ақталып, сен көлеңке болып сыртқа шыққан нәрсеңді алады да тауып алады да қайтадан келіп салып береді өзіңе. Міне бұл батаның қауіптілігі, сондай факті деген өзі. Бұл деген сол сені солай байлап қояды мінекей, сенің тағдырыңды сөйтіп басқа нәрсеге жалған жібереді. Ал енді егер де сенің жасаған тағы осындай ақталмаған құндылықтарың болса, оны әруақ саған көптің көзінше айтпайды. Сен мен біреумен жүріп едің, ойнас қылып едің басқан, саған ғана астарлап қана айтады, немесе пәлен күні аянын көрсетемін дейді, сонан абай боларсың дейді, соған аман жасарсың дейді. Міне осы жағыңды білу керек. Енді қазір міне бата туралы қазір осындай бір не қозғалыс басталды. Бұның бірақ біздің ел билігіміз, білімді қауымдар, бұлар бұны ешқашан да бұны зерттемейді,
бұны талқылап, бұны халыққа ұсынбайды, бірақ халық өзі осы нәрсеге енді келді. Сөздің құнын түсіну, жете сананы меңгеру, осындай көкірек көзін ашу, маңдай көзін ашуға деген халықтың ықыласы артады, бірақ біздің ата жолының түкте дайындығымыз жоқ мінекей. Қазіргі менің өзім осы гарамат болып, сіздердің алдында гарамат болып жүргенім, менің өзімде де мысалы ақпарат жетіспейді, оған екі аққан ақ қолды сол ұстап алып, соның өзінде де мінекей жан жақтан шабылып жатыр, олардың да сыналып жатыр, олардың көңілінің тоқтығы сыналып жатыр енді. Яғни көңілінің тоқтығы деген сөз, ол шариғатты толық ұстанбай, әрбір сенің бүгінгі күніңді мінекей осы алланың берген ең жақсы күн деп, енді бір жаман сынаққа түсетін болсаң, бір қиындыққа түсетін болсаң, мұнан да жаман болу керек. Құдайға шүкір деген мына баяғы біздің қазақтың әжелеріміздің, аталарымыздың шүкіршілігі бізде қазір жетпейді. Біз қанша аққу болайық, кеңіп қой, біз осыны қателік жасаймыз, біз бәрі бұрынғы аталарымызға, аналарымызға ұқсай алмай отырмыз. Ұқсай алмағаннан кейін осы қазақ халқына осыны берген осындай керемет бақты біз меңгере алмай отырмыз. Яғни ол шамалы ғана осы біздердің арамызда тұрғанмен де оның қазіргі жоғарғы дәрежесі бар, оның бір керемет, оның осында әлде де жобаларым бар, оның әрбір адамға, әрбір қызмет иесіне мейлі ол мекі ракета, космос жасау, мына ракета жасаушы болсын, соған да аруақтың айтатын ақыл бар екен, соны жеткізе алатын бізге әр сан саладағы біз аққу сұңқарларды дайындауға біз қазір мінекей мемлекеттен де жалпы халықтан да біз мына білімдік қоғамдан ешқандай көмек көріп жатқан жоқ. Бұл жерде қазір ата жолынан келгендер өздері мінекей садақасын салып жатыр, қатын құран шығады, сонымен ғана шамалы бір ордаларымызды жеуге, анау мынауға әйтеуір шамалы күннен күнге әйтеуір үнеміз кеңіп келе жатыр, оған да шүкір. Бірақ ол бұл әлі ешқандай бір бұл ешқандай біздің халқымыз рухани оятуға, әлбір біз мына халқымыздың да бір неге көрсетуге ол ешқандай да несін бейне алмайды. Бұған енді не керек? Бұған қалай да біз өзі әзірет кезінде де мен осы туралы жазып жазам деп, осы туралы айтам деп, мен шынымен қудалануға түстім өзімді осы ата жолының ішінде. Ағыл бір өзі ешқашан да ата жолын көтере алмайды. Оған еркектер қасына сапқа тұру керек, қорған болу керек. Пайғамбарымыз қасында еркектер сахабалар жүргенде. Соны айтам деп тоқпырған ағыл жамандаған деп әлгізге дейін осы келді. Жоқ, мен қайта сол кезде құтқаруға тырыстым. Сол кезде қайта қазір батпаққа батырғандар өздері қалай да ақтап алу үшін неше түрлі осындай құйтырқы әдістерге жалған бата, қалай да осы батаның несін өзгертуге тырысып жатыр. Осыдан абай болайық. Себебі бұдан алдан қазір кәдімгі мынау түйені мұрнынан не салса, мұрын тессе қанды алып түйе болғанмен де жетектеп жүруге, сол сияқты түйе сияқты еркектер көп қазір, солардың мұрындарын тесіп мынау шалбар киген қалай арсыз қатындар жетектеп жүр. Қазір осындай мінекей батаменен де ғана қырғыздарды көтереміз деп жүрген сияқты, ана нәзипа дейді, неше түрлі қатындардың бәрі бас жол соңынан еркектер қызмет жасап жүр. Солардың бәрі мінекей баталар осындай талқылауға түсу керек, халықтың ашуын жойып осындай топ ашу керек. Бұны қазір мына ақындығы бар, жазушылық қасиеттері барды оп оңай тез тәрбиелеуге болады. Маңдай көз олар сол кезде құранның үнін екенін түсініп, мысалы масқаптың айтып жүрген тәпсірлерінің көзін быт шытын шығарып өшіп өтіріктерін ашпастар еді. Тарихатшылардың да айтып жүрген көлдерін оп оңай құран үргіліне, яғни біз құранның қадірін, біз құранның мына араб тілінен емес, біз құранның үнін құдайдың өзінен алып қана біз құранның қадірін арттырамыз. Сол арқылы біздің сөзімізде пәтуалы болады, оқыған құранымызда пәтуалы болады. Біз құран арқылы біз кез келген жерде отырып алып бүкіл әлемге де осы дем салатын, сол анау Америкада жатқан мына аурудың өзін сол қонаққа құдайдың мына жәрдеміне, мына жалғауға мүмкіндік беретін халыққа айналамыз. Аман болайық ағайын. Келесіде әлі қарай осы бата туралы жалғастырып көреміз.